Бәріне сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода өте дәмді болып шығатын банановый кекс немесе банан қосылған нан дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен таза ыдысымызға 2,5 бананды тазалап салып, вилканың көмегімен видеодағыдай майдалап езіп алатын боламыз. Содан соң үстінен комнатный температурадағы жұмсақ сары майды салып, оның үстіне сұйық майымызды қойып, ванильный сахар салып, қантымызды салып, комнатный температурадағы 2 жұмыртқаны салып, барлығын 2-3 минут біріккенше жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Міне барлығы бір-бірімен бірікті. Көріп тұрғандарыңыздай шым-шым тұзды салып, 1 шай қасық корицаны салып, електен өткізілген ұнымызды салып, оның үстінен 1 шай қасық қопсытқыш, 1 шай қасық ас содасын салып, тағы да барлығын жақсылап біріккенше миксерлеп алатын боламыз. Содан соң кез келген орехты қоссаңыздар болады. Мен бүгін осылай грецкий орехты турап салдым. Оның үстінен молочный шоколадты турап саласыздар. Барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай біздің тестамыз осылай қоюлау болып шығады. Дайын болды. Келесі осындай формада пісіретін боламын. Нан пісіретін пергамент қағазын төсеп, дайын болған массамызды құйып алатын боламыз. Құйып алғаннан соң жарты бананымызды 3 бөлікке бөліп алып, видеодағыдай бетіне қойып, сәл басыңқырап шығатын боламыз. Алдын ала 180 градуста қызған пешімізге дайын болған кексімізді салып, пісіріп алатын боламыз. 180 градуста 35-40 минутта пісіріп алатын боламыз. Міне біздің уақытымыз өтті. Көріп тұрғандарыңыздай кексіміз әдемі болып пісіп шықты. Иісі де керемет болып шығып тұр. Өте жұмсақ болады. Үйде жасап көріңіздер. Сәл суытып, сахарный пудра сеуіп, кесіп жей берсек болады. Құрамы мен мөлшерін төменгі описаниеден таба аласыздар. Егер де видео рецепт ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Тағы да көптеген рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Ас болсын!